Армысыз қадырлы көрермен, жетсу арнасының эфирінде бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтер бойынша елде індет жұқтырғандар саны 5689 адамға жетті. Оның 2689-ы жазылып шықты, өкінішке қарай 34 адам бұл індеттен көз жұмды. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бүгінгі студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар. Ал студия қонағы Талдықорған қаласы әкімінің баспасөз хатшысы Нұр Қанатұлы. Нұр мырза, қош келдіңіз. Саламатсыз ба. Бұған дейін көз тиді ме, жоқ сөз тиді ме, болмаса тіл тиді ме, еліміздегі бірден бір таза қала осы Талдықорған еді. Күні кеше ғана 13 мамырда біздің қаламыздан да бір адамның анықталғанын, індет жұқтырғанын білдік. Кеше осы студиямызға тікелей эфирге келген облыстың бас санитары Қайрат Қажымұлы мырза бір адамға бола ешқандай шектеу шарасын қалаға орнатпаймыз деді. Алдағы уақытта қаланың қалай болмақ? Қалай қадағалап жатсыздар? Сіз дұрыс айтасыз, әбеке. Енді өкінішке орай біздің жоспар бойынша біз ойлағанбыз, енді мамырдың аяғына дейін таза болып шығамыз ба деп біздің қаламызға жаңағы коронавирус індеті келмейді екен деп жоспарладық. Бірақ өкінішке орай кеше бір адам анықталды. Жаңағы сол енді бас санитарлық дәрігер айтқандай, біз қазір шектеулерді қоймаймыз әлі. Негізінен ол алгоритмға әлі саны келмейді. Сол жаңағы үш жеңілдіктер, карантин режимін жеңілдеуін жасап жатырмыз ғой біз қазір. Осы жақында ғана үшінші этап өтті. Енді келесі 18 мамырда тағы да көреміз, енді қалай болатын жағдайды. Бәрі енді жаңағы жағдайға байланысты болады. Бірақ әкімшілік тарапынан, Талдықорған әкімдігі тарапынан біз жаңағы жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сол жаңағы... Демек, қосымша шектеу енгізілмейді қалаға? Әзірше енгізілмейді. Бұған дейін енді осы жерде бір заңды сұрақ туады. Алматы облысы карантин режиміне өтпей тұрып, қала әкімі көшеге шығып, барлық азаматтардың үйде отыруын сұрап, тоқтатып алып, жеке бас құжаттарын тексеріп, өте қатты қадағалап жүрген әлеуметтік желіде де біраз дау болды елдің ішінде. Енді кешегі күні бір адамның індет жұқтырғанын расталғаннан кейін қазір неге жайбарақатпыз? Енді барлықтарыңыз куә болдыңыздар, біз жаңағы бірінші күннен бастап жаңағы біздің облыста карантин режимі енгізілгеннен кейін күнделікті біз жаңағы әкімнің өзі бар, жаңа қала әкімі Ғалымжан Райұлы Абдыраимов бар, басқарып жаңағы комиссиясын бәрін тексеріп, жаңағы сауда нысандарын, объектілерін бәрін тексердік. Көше-көше аралап жаңағы жай берекет жүрген адамдарды тоқтатып, жаңағы маска неғып кимейсіздер деп біз жаңағы бәріне енді ескерту жасадық. Одан кейін жаңағы штраф салған уақыттарда болды. Енді осыдан кейін, енді білмеймін, сол видеодан кейін жаңағы елдердің бәрі жаңағы неғып бұлай қатаң жасап атыр әкім деп жаңағы көп әлеуметтік желіде шулап кетті ғой. Енді мен ойлаймын, сол дұрыс болды. Соның арқасында жаңағы бізде бүгінгі күнге дейін, кешегі күнге дейін коронавирус індеті анықталмаған. Бірақ енді өкініш көре, кешеден бір адам шыққаннан кейін енді біз қайтадан сол қатаң тәртіпке қайтадан көшеміз деп ойлаймыз. Енді мейлінше әкіміз сыртта жүріп, жаңағы кеңседе отырып емес, көшеде жүріп, елдің бәрін шектеп жатыр. Бірақ та қалай ойлайсыз, осы бізге аспаннан індет жауып жатқан жоқ па? Себебі Талдықорған Нұрсұлтан екі орталықтағы әуе жолы ашылды. Қаламызды таза сақтап қалу қаупі әлі де жоғарылап тұрған уақыт. Оны қалай қадағалайсыздар, мынау Нұрсұлтаннан келген азаматтарымызды? 11 мамырдан бастап енді мына соңғы қаулыда әуежай жаңағы оған рұқсат берілді. Қазір уже мына Қазақ Эйр компаниясы өздерінің рейстарын жасап жатыр Нұрсұлтан қаласынан.
соны енді күнделікті кеп жатқан әуе жаңағы ұшақтарын бәрін дезинфекциядан өтіп жатыр, сыртында, ішінде толықтай дезинфекция жасап жатыр біздің мамандар. Содан кейін жаңағы келіп жатқан адамдардың бәрін жаңағы температурасын өлшейміз, соң журналда регистрациясын жасаймыз. Солай енді жұмыстар жүріп жатыр. Содан кейін мына санитарный пост дейді ғой, қалаға кіре берсе 4 санитарный пост әлі тұр, оны ешкім алған жоқ. Содан кейін күшейтілген санитарлық және дезинфекциялық режим сақталып тұр әлі. Оны ешкім алған жоқ, оны ешкім жаңағы алғата жалғастырып жатырмыз. Дезинфекциялық режим ұстау керек, бәрі нысандар, ашылған нысандар, жаңағы сауда, сервистік нысандар бәрі соны режим ұстап отыру керек. Жаңағы кіре берісте санитайзер болу керек. Жаңағы жұмысшылары, жаңа кірген сатып алушылар бәрі маскамен жүру керек, перчаткамен жүру керек. Ондай шаралар міндетті түрде орындалу керек сол режимге қарсы. Біз талап қоямыз, бірақ тексеріп жатқандар бар ма? Мысал үшін кешегі күні тіркелді. Сіздер бүгін таңертеңнен бастап рейдке шықтыңыздар ма? Сосын бізде жаңағы бас санитарымыздың қаулысы бойынша саябақтар ашылды. Жай адамдардың серуендеуіне рұқсат берілді. Оның бәрін қалай қадағалап жатырсыздар? Енді қазір үшінші кезең басталғаннан кейін жаңағы қоғамдық жүретін орындар ашылды. Саябақтар, біздің Қаратал бойындағы набережная дейміз, сол да ашылды, бәрі ашылып жатыр. Адамдар кішкене енді бәрі бізден ғана байланысты емес, адамның өзіне де байланысты бұл. Адам негізі өз сана сезіміне қарай жаңағы өзін жаңағы өз-өзін қорғау керек, өзін семьясын қорғау керек, жаңа сол үшін жаңағы масканы киіп жүрек, оны біз күнделікті айтып жатырмыз, жазып жатырмыз, әлеуметтік желіде күнделікті шығарып жатырмыз ол ақпаратты. Бірақ енді тек қана біздің әкімдікке қарамай, адамның өзі, жаңа халықтың өзі де сол жаңағы режимді ұстап жүру керек. Ол тек қана бізге 100% бізге байланысты емес ол. Халықтың өзіне де байланысты. Біз оны айтып жатырмыз, оны ескертіп те жатырмыз. Бірақ енді өкінішке орай көп халық оны түсінбейді. Содан кейін жаңағы біз анадағы видеоны айттық қой біз жаңағы әлеуметтік желідегі болған нәрсені. Сол үшін біз жаңағы міндетті түрде соны қатаң жаңағы жұмыстарын жүргізгеннен кейін бізге енді реніш пайда болды. Бірақ ол дұрыс деп біз есептейміз. Әкім ол жерде ешқандай кінәлі болған жоқ. Өзінің жұмысын міндетін атқарды. Тек қана ол бір Қазақстанда ондай әкім үйтіп жүріп көрген емес. Күндіз түні жаңағы рейд жасап, тексеріп, бәрін қадағалап ондай әкімді мен көрген емеспін. Жақсы, Нұр Мырза, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыз. Естілмейді. Көрермен, сауалыңызды қоя берсеңіз. Тыңдап тұрмыз. Өкінішке қарай байланыс үзіліп кеткен сыңайлы. Енді мынау Талдықорған шағын қала. Оның үстінде таза қала дейміз. Бұл осы шағын қалада әсіресе мынау Магнум, Смол сынды үлкен сауда орталықтарында арақашықтық көп сақталмайды. Әлеуметтік желіден де өзіңіз көріп жүрсіз. Талдықорған індет ошағы болуына байланысты, енді індет ошағы дегенде енді бір адамға бола біз індет ошағы деп айта алмаймыз ба? Дегенмен бізде тіркелді, әлі де қауіптілік бар. Бақылау, қадағалау ондай сауда орталықтарында күшейтіле ме? Әрине, ол сауда орталықтарының жаңағы жұмыстары жалғасу керек. Олар негізі біз жаңағы барлық үлкен жаңағы гипермаркет, супермаркеттер бар біздің, Смол, Магнум және жаңағы екінші деңгейдегі банктарға ол жаңағы басшылармен сөйлесіп, жаңағы бәрін жұмыстарын айтып, қалай жасау керек, не жасау керек, оның бәрін түсіндіріп айттық. Әр жаңағы клиенттер дейміз ғой, клиенттері маскамен келу керек, маска киіп келу керек. Содан кейін қолдарына перчатка келсе жақсы болады. Арақашықтық, әлеуметтік дистанция дейміз ғой, жоқ дегенде 2 метр болу керек. Сол жаңағы сауда нысандарының жұмысшылары жаңағы сол жаңағы сервис сауда нысандарының жұмысшылары сол жаңағы күнделікті жаңағы өздерінің клиенттеріне айтып тұру керек. Кіре берісте жаңағы маска киіңіз, маска киіп кіру керек, арақашықтық сақталып тұру керек. Сон әр жаңағы объект өзінің несіне жауапты.
оның бәрін өздері жүргізіп, бірақ бізде қадағалап отырамыз. Мына WhatsApp әлеуметтік желісінде де көрермендерімізден хат түскен екен. Санитарлық режим сақтаулы дейсіздер. Ешкім сақтап жүрген жоқ. Қоғамдық көлікте, автобустарда не жүргізуші, не жолаушы маска киіп жүрген жоқ дейді. Бізде қазір енді қоғамдық көліктердің барлығы жаңағы жұмыстарын бастады. Бірақ отыру тәртібі бар. Онда да жаңа қарағаштық адам саны көп шоғырдан болу керек деген сынды. Қоғамдық көліктер. Қоғамдық көліктерінде... Жалпы мына көрерменіміздің жолдаған сауалымен келсесіз бе? Пікірімен? Келсем, оны мен жаңағы өзімде көзімен де көрдім. Өзімде жаңағы күніне бір рет қоғамдық көліне жүріп шығамын. Тексеріп, жаңа қалай болып жатыр екен. Сонымен өзімде көзімен көрдім. Өкінішке орай жаңағы жүргізуші де, содан кейін жолаушылар да, өздері де ешқандай маска кимейді. Содан кейін жаңа ара қашықты бұзады. Ондай жаңағы сол мекемелерге біз негізі сондай шара қолданамыз. Шара қолданамыз. Міндетті түрде шара қолданамыз. Хабарласқан көрермен бар екен, мүмкіндік болса байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен. Қош келдің. Сізді тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Мына енді мұнда сұрақ қойдым. Есімім Қайрат болды, Талдықорған қаласынан. Мына біз енді сауда орталығы аят несін жұмыс жасау бастадық, 5-нен бастап 4-нен рұқсат берген еді. Енді бір адам шығып жатыр, елде сөйлеп жатыр, қайта неге карантинге жауып тастай ма деп осы соны білейік деп едік, қалай болатынын, не болатынын. Қай сауда орны? Мына сауда орны Арбат мойнында ғой, аят киім, аят киім деп. 4-нен рұқсат берген, біз кішкене ғой біз базар. Сатып жатқан едік. Бұл жайма базар ма? Жоқ, жайма базар емес, мына достық қана бір Арбат мойнында кішкентай аяқ киім магазиндер ғой бір. Жақсы. Кішкентай. Сол елдер қайта жабады деп сол сөз шығарып отыр, сол рас па деп кеткен соның дейін. Жақсы, рахмет. Енді мынау жаңағы тағы да сол айтып кеттік ол жауап. Көрерменіміз үшін тағы бір қайталап кетіңіз. Иә, Қайрат бауырымызға тағы бір қайталап айтып кетейік. Жаңағы көбісі жаңағы жазып жатыр, карантинге қайтадан қала жабыла ма, жабылмай ма деп ол сұраққа тағы да айтып кетейін. Әлі де ондай шешім қабылданған жоқ. Әзірше қалай қазір ашылып тұр, сол сияқты жұмыс. Эпидемиологиялық ахуалға байланысты ғой енді барлығы. Иә, бәрі жаңағы қандай ситуация, обстановка болады, соған қарап біз жаңағы бас дәрігер, облыс санитарлық бас дәрігеріміз бар ғой, Баймұхамбетов мырзамыз. Сол кісі жаңағы сол жаңағы ситуацияға қарап өз шешімін қабылдайды. Енді келесі 18 мамырда дүйсенбі күні көреміз енді, бұйырса. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Алейкум ассалам. Мен сұрайын деген, мына қазір көшеде маскасыз адамдар, автобусқа барсаң да маскасыз, қоғамдық орындарда барсаң да маскасыз жүреді. Соған бір штраф қарастырылған ба? Әлде солай жүре беруге рұқсат па? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Енді жаңа қоғамдық көлік жөнінде де айттық. Иә. Оны енді шара қолданамыз дедіңіздер. Жалпы осы төтенше жағдай режимін, жаңа карантиндік режимді бұзғандар. Оларға қандай жаза тағайындалатыны, жаңа 476 бап бойынша әкімшілік құқық бұзушылықта қолданатыны бар еді ғой. Қазір ол бап заң қолдана алмаймыз. Негізі төтенше жағдай режимін қазір алып тастады ғой. Енді мына 476 баппен біз шара қолдандық қой көбінесе. Міне, Талдықорған қаласы Еуразия банктің алдындағы азаматтар. Мына өзіміздің жаңа орталық базарымыз. Дәл бүгінгі түсірілім бұл. Ара қашықтық мүлдем сақталмаған. Үш адамнан артық жиналмаңыздар деп жатыр. Мәселен, міне бірінде бар, бірінде жоқ. Бірінде бар, бірінде жоқ. Келісемін. Сіздер енді тексеру жұмысын қашан бастамақсыздар? Рейд қалай жүреді? Барлығына біз енді рұқсат беріп қойдық. Біраз нысан ашылды. Қалай шешеміз? Енді бұған енді қандай жауап енді? Енді қазір негізі мен жаңа тағы қайталап кетейін, 476 жаңағы баппен бұрын біз жаңағы шара қолданатынбыз. Әкімшілік жаңағы тарапынан штраф дейміз, штраф салатынбыз ғой, оған жаңағы МРП. Енді қазір бұл төтенше жағдай режимін алып тастады. Енді қазір біз штраф, ол енді уже қолданбайды ол штрафпен. Енді
білмеймін, қазір енді оперативный штабта енді осы жағдайды қарастырамыз, енді қалай жасауға болады заңды түрде. Негізі жаңа қазір карантин режимі ұсталып тұр ғой қазір. Тек қана жаңағы біздің санитарлық дәрігерлердің тарапынан енді сол шара қолдансақ, басқа бізде әкімшілік тарапынан ондай біз қазір жасай алмаймыз, ол заңсыз болады қазір. Бірақ негізі мына профилактика жұмысы жаңағы оны біз жүріп, халыққа айтып, түсіндіріп, оның жұмыстары арыта жалғасады. Дәл осындай жағдайда енді қауіп өте жоғары ғой енді. Бір-бірімізбен иықтер тірестіріп жүргеніміз дейсіз ғой. Жақсы, енді Нұрмырза, мынау төтенше жағдай басталғалы бері елге осы індеттің келуімен бірге азық-түліктің бағасы да көтерілді. Тұтынушы дүкеншіден барып көреді. Дүкенші менің ешқандай жасайтын шарам жоқ, себебі өндірушілер маған қымбат бағамен әкеліп жатыр дейді. Тіпті апта сайын емес, күн сайын әртүрлі бағамен келтіп, жаңа қолдарындағы құжаттарына дейін жаңа көрсетеді. Осы біздің азық-түлік бағасын қадағалау жағы қалай болып жатыр? Бұл жақты былай жауап берейін. Мына төтенше жағдай режимі кезінде жаңағы үш министрлігінің приказы болды ғой. Жаңа шекті бағаларды қойды, соны біз бәрін тексердік. 19 түрлі азық-түлік. 19 түрлі азық-түліктің бәрін жаңағы бағасын тексердік, оны көрдік. Ондай фактілер болған кезде жаңағы әкімшілік тарапынан айтылды ол нысандарға. Енді қазір төтенше жағдай режимі біткеннен кейін, қазір біз әлеуметтік, Жетісу әлеуметтік корпорациясы бар ғой. Сол мекеме тарапынан жаңағы шағын бизнес, шағын жаңағы қолдау, жаңа нелерге предприниматель дейді ғой, соларға біз 0,1% несие береміз енді 12 айға дейін. Жаңағы 19 түрлі азық-түліктерге сатып алуға. Сол үшін жаңағы бағаны ұстап тұрамыз сөйтіп. Тек қана сондай амал бар бізде қазір. Өте жақсы, өте орынды. Енді соны қазір біз іске асырып жатырмыз. Бүгін біз жаңағы әлеуметтік желіде, сіздің сайттарда бұл ақпаратты шығардық. Енді біздің... Бұл банктер бойынша жүзеге асырылды ма? Қандай да бір келісім шарт арқылы? Жоқ, тікелей жаңағы Жетісу әлеуметтік корпорациясы. Береді? Жетісу әлеуметтік корпорациясы. Төмен пайызбен? Сол төмен, өте төмен пайыз, 0,1% Сомасы қаншаға дейін? Сомасы ол жаңағы шексіз, тек қана сол, ол өздері есептейді, жаңағы бизнесін, объектісін, жаңағы қаржы документтерін тексеріп, қанша келет, 12 айға сонша береді. Өзің төлейтін шамасына қарай. Дәл қазір бізді көріп отырған көрермендеріміз үшін түсінікті болсын, Нұрмырза, осы тұста ашып айтайық. Егер ондай жаңағы төмен пайызбен, менде сондай бір қолдау көргім келеді, алғым келеді деген азаматтар кімге қалай жүгінуі керек, қайда хабарласуы керек? Жаңа біз осы бір сағат бұрын мен Талдықорған акимат инстаграмында парақшасына ақпаратты шығардым. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының жаңағы мекен жайы, телефон номерларын бәрін жазылып тұр. Сол номерлерге звандап, телефон номерлеріне звандап, ақпаратты жаңа консультацияны алуға болады. Қандай документтер керек, қандай талаптар, бар ақпарат ол жерде жазылып тұр. Бұдан бөлек дәл қазіргі мынау карантин уақыты енді кімге болса да оңай соғып жатқан жоқ. Дұрыс. Жұмыссыз қалған азаматтар бар қаламызда. Жаңағы аспаз болып қызмет ететін түрлі мейрамханаларда деген сынды әлі жұмысын бастамаған нысандардың қызметкерлеріне осы қала әкімдігінің тарапынан қандай да бір қолдау болып жатыр ма? Енді бұл негізі мемлекет тарапынан көрсетіліп жатқан көмектер көп. Біріншіден жаңағы 42500 деген теңге деген программа болды ғой мына. Сол жаңағы мен бүгін ғана оқыдым. Ақпараты 3 миллионнан астам адамға осы көмек көрсетілген Қазақстанда. 3,200,000 астам адамға бұл көмек көрсетілген. Бұл жаңағы жұмысынан айырылған, не жұмысынан негізі жұмысы тоқтатпаған кәсіпкерлерге, жаңағы жұмысшыларға. Содан кейін мына елбасы құрған біргеміз деген фонд бар еді ғой. Сол фонд тарапынан 50,000 теңгеден екі транш, екі рет жаңағы көмек көрсетілген, аз қамтылған отбасыларға,
содан кейін мына инвалид дейміз, содан кейін жаңағы көп-көп жаңағы көп бала аналарға, көп бала отбасыларға. Қиын жағдайда қалғандарға. Көмектестік, бәріне мемлекет көмектесті. Қала әкімдік тарапынан? Қала әкімдік тарапынан, енді бізден жаңағы... Мәселен, бізде жаңағы әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар тізімдері бар шығар сіздерде. Тізімдерін сол біздің әкімшілік әкімдіктің тарапынан біз тізімді бәрін береміз. Жаңағы сол Нұр-Сұлтан қаласындағы біздің орталық министрліктеріне тізімдерді бердік. Сол жаңағы категорияларға бәріне көмек көрсетіліп жатыр. Содан кейін мына жұмыс жол картасы дейді ғой, жұмыспен қамту жол картасын іске асырып жатырмыз. Біздің Талдықорған қаласы бойынша 10 миллиардқа жуық теңге, бізде 33 проект дайын тұр, соны қазір уже іске асырып жатырмыз. Ол жаңағы жол саласы бар, орта мектептерді күрделі жөндеуден өткізіп жатырмыз, осы жол картасымен. Негізі 1000-ға жуық жаңадан жұмыс орындары ашылды, сондай көмек көрсетіп жатырмыз біздің. Енді әкімшілік тарапынан. Мынау үшінші кезең жаңағы бас санитардың үшінші кезеңі 10-шы қаулы жарияланғалы бері біраз жеңілдіктер болды, біраз жаңағы қызметтер жандана бастады, қала көшелерін жөндеу жұмыстарының да жүріп жатқанын байқадық. Алдағы уақытта қай көшелерге жөндеу жұмыстары жүргізілуі мүмкін? Жоспарда бар көшелерді айта кетсеңіз. Биыл 2020 жылға бізде 60-тан астам көше жаңағы орташа дейміз, ремонт, күрделі ремонт, капитальный ремонт дейді ғой, соны өткіземіз бұйырса. Ең мына карантин, жаңағы төтенше жағдай кішкене енді уақытымызды ұстап қалды бір екі ай. Бірақ енді қазір тездетіп жаңағы тендерларды өткізіп, жұмысты арғыртай жалғастыра береміз. Ойлаймыз енді осы күзге дейін барлық жұмыстарын бітіріп, жолдарын бәрін жөндеп, жол жөндеу жұмыстары уже жүріп жатыр. Мысалы, мына Өтенай ауылында көрген шығарсыздар, толық асфальтпен жаңағы бәрін жөндеп, жасап жатыр жолдарын бәрін. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Тыңдап тұрмыз көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Здравствуйте. Здравствуйте. Саламатсыз, қоя беріңіз сауалыңызды, тыңдап тұрмыз. Я вот хотел вопрос по поводу ношения масок на улице. Вот главный санитарный врач республики, я по интернету читал, что на улице не надо, не рекомендуется носить маски. А сейчас вот человек говорит, вот штрафовать, то все, это как понимать. Маски вот нужны в магазин, когда заходишь, или там в здание, тогда да, я согласен. А на улице вот зачем таскать их? Здравствуйте, я на этот вопрос вам четко отвечу. Маски мы носим не для кого-то, не для кого-то носим, а для себя. У нас, к сожалению, да, согласен, что на открытых пространствах маски носить не обязательно, но у нас, к сожалению, больные люди не носят маски. Маски должны носить больные люди. Но так как больные люди не носят маски, мы вынуждены носить маски. Это мы делаем прежде всего для себя, для своего здоровья и безопасности. Поэтому мы требуем одевать маски. Это, конечно, снижает безопасность, это снижает дальнейшее какое-то заражение и так далее. Это все зависит от того, какой человек носит маску. То есть, если больной человек, он обязан носить. Но, к сожалению, больные люди у нас не носят маски. И поэтому мы рекомендуем, мы даже, можно сказать, даже требуем, чтобы и здоровые люди носили маски, чтобы не заразиться на улице или где-то еще в помещениях. Арина, енді әркім өз өмірі үшін... Өз өмір үшін жаңағы бетпердені тағып жүрген ол абзал болады. Өзгеге де жауапкершілікпен қарағанымыз дұрыс шығар, себебі дәл қазіргі уақытта тіпті симптомсызда жүріп жатыр деген өте қауіпсіздік жоғары. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба? Мен Нұр қатылма сұрақ қояйын деп едім. Біз ана жолдасын 40-500 теңгеге байлыққа бергенбіз 20 апрельге. 20-сының осы апрельдің аяғында бізге 40-500 теңге түсті. Енді осы май айында бізге 40-500 теңге түсе ма, или түспей ма? Рахмет көрермен сауалыңызға. Енді тікелей сіздің қызметіңізге қатысы болмаса да жауап беріп көріңіз. Оған да мен жауап бере аламын. Негізі бұл көмек төтенше жағдай біткенге дейін
жарияланған. Сол үшін жаңағы екінші рет түсе ме, түспей ме деген сұрақтар өте маған көп келіп жатыр. Менің бір айтарым, сол жаңағы министрдің өзі хабарлама берген кезде 14-11 тікелей контакт центрға звондаңыздар деп айтқан ол кісі. 14-11-ге звондау керек, 14-11-ге контакт центрға. Оған звондап жаңағы мүмкіншілік болмаса, онда 14-14-ке звондау керек. Қауырт желі. Единый контактный центр дейді ғой, сол жерде колл-центр. Соған звондап, сол жаңағы анықтап, сол жерден жаңағы анықтаманы, жаңағы соны ақпаратты сол жерден алуға болады. Рахмет, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз, мен атым Олжас. Саламатсыз. Талдықорған қаласынан звондаттым. Мына Түркістан облысынан бізге овощтер келе ме арзан? Өйткені бізде қымбат болып тұр да. Бірінші сұрағым, ол бойынша келісімшарттар бар ма? Өйткені қазір ол жерде урожай үлкен болып, оларды сата алмай жүрді ғой. Сондықтан ол жақтан әрбір облысқа тапсырма берген сатып алсын деп. Екінші сұрағым, әр облыс орталығында овощ хранилище болу керек деп айтылған. Оны жақын арада осы жылы салына ма, келесі жылы салына ма, сол бойынша ақпарат бар ма сізде? Рахмет көрермен сауалыңызға. Я, жаңағы көкөністерді, жемістерді сақтау қоймасы, жаң екінші сұрағы бойынша, біріншісі жаңағы мына оңтүстік халқының жаңағы орам жапырақтарын сата алмай, өткізе алмай отырған арада қандай да бір келісім шарт жүрді ме дейді. Енді бүгінге мен естуім бойынша, мен ақпарат бір жерден бір оқыған ақпаратты айтып кетейін. Жаңа уже біздің мына оңтүстіктен жаңағы 40 қабат дейді ғой капуста. Уже бізде бар, сатып жатыр деген ақпарат бар. Содан кейін тағы да басқа мына картоп, жаңағы помидорымыз бар, қиярымыз бар. Ақырын-ақырын біздің кәсіпкерлер алып келіп сатып жатыр деген ақпарат бар. Енді оның бағасы қазір мен өзімде бағаны бақылап жүрім, сіздер сияқты. Бағалары ақырындап уже түсіп жатыр. Қазір енді сезон келді ғой. Жаңағы свежий картошка дейміз, помидор, қияр бәрі ақырындап піскен, жаңағы оңтүстіктен келіп жатыр, сатып жатыр. Енді мына қойма жайлы мен қазір көрерменге енді тікелей жауап бере алмаймын. Оны анықтап білу керек. Бізде қандай қойма жоспарда бар ма салынған, оны енді анықтап мен содан кейін жауап берге дайынмын. Телефон нөмірін мен содан кейін айтып жазып білемін, жазып айтам, содан кейін жауабын беремін. Жақсы, Нұрмырза, енді біз тікелей эфирде қызмет етіп тұрғандықтан санаулы ғана минутымыз қалды. Жетісулықтар үшін осы облыс орталығына жаңа тартылып жатқан табиғи газ қосу жұмысы дәл қазір жүріп жатыр ма? Қанша пайыз қамтыдық қаланы? Сол жөнінде қысқа нұсқа айта кетсеңіз. Енді табиғи газ бен енді газ бен енді бізде жаңа Жетісу облыс газ деген мекемеміз бар. Сол мекеме жаңа тікелей айналысып жатыр. Ол мекемен өзінің жаңағы подрядчиктер бар, сол жұмыстарын арта жалғастырып жатыр. Негізі биыл біз уже мына Еркін ауылы бар, содан кейін ар жағында Көктал шағын ауданы бар. Биыл сол жоспарда негізі бар. Содан кейін мына келесі жылы ма арата мына қаланың жаңағы саяжайлар бар ғой. Дачалар дейміз ғой, сол дачаларға арата соларға дейін жалғастырып ондай жоспарда бар. Енді біздің облыс әкімі Амандық Ғабасұлы ылғи да айтады ғой, біз жаңағы газдандыру ең басты мәселе, осыған жаңағы президентіміз бізге жоспар қойған, соның бәрін орындаймыз. Енді уже жартысынан көбісін аяқтадық қой, біз енді аратай жалғасып жатыр. Соны енді бәрін қаланы, Талдықорған қаласы енді 100% газдандырылады бұйырса, биыл келесі жылы ма. Оның бәрін жоспар бойынша бәрін жасалып жатыр жұмыстар. Енді ол жаңағы газ тартылғаннан кейін енді келесі проблема жаңағы сол газды үйге кіргізу. Ол сол жағынан енді ол әр азаматтың өзі жаңа қалтасына қарай, өзінің жағдайына қарай соны артай іске асыру керек бізге. Жақсы, түсінікті. Бізде уақыт шектеулі. Мүмкіндік болса, бір көрерменімізді байланысқа қосып алайық. Сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіз. Мен Текелі қаласынан хабарласып тұрмын. Менің бірінші алғашқы сұрағым сіздерден сұрайын деген, өз жұмысым мен Текелі қаласына, Талдықорған қаласына жұмыстарым бар еді, сол кіре алам ба? Екінші сұрағым,
Талдықорған қаласында бір адам аурумен ауырды деп жатырсыздар. Енді сол адаммен контактіде болған 33 адамды Текен қаласының профилакторияна әкелді дейді. Сол қаншалықты шындыққа жанасады. Және Текен қаласы өте таза қала, неге бізге ғана әкеле бересіздер? Рахмет, көрермен сауалыңызға. Түсінікті шығар. Сәлеметсіз. Бірінші сұраққа жауап берейін. Жаңа біздің Талдықорған қаласына тек қана жаңағы рұқсаттамамен пропуск дейміз ғой, сонымен ғана кіреді. Жаңағы Текелі қаласындағы тұрып жатқан адамдар біздің Талдықорған қаласына жұмыс жасаса, сол кісілердің мекемесі сол жаңағы өзінің жұмысшыларына заявканы беріп біздің әкімдікке. Соны бізден пропуск алу керек. Ол бірінші сұраққа. Пропусксіз бізге кіргізбейді қаз Талдықорған. Рұқсат қағаз болу керек арнайы. Рұқсат қағаз электронды түрде. Қағаз бермейді қазір, бәрі электрондық түрде. Оны жұмыс беруші беру керек. Жұмыс беруші беру керек. Жеке адамдарға біз рұқсаттама бермейміз. Бермейміз. Оны тағы қайталап айтып кетейін, мен ылғи да айтамын. Ондай көп сұрақтар түсіп жатады. Қандай қалай істеу керек? Мен айтам, тек қана мекеме немесе жаңа кәсіпкерлерге беріледі. Жұмыс бабымен, тек қана жұмыс бабымен. Екінші сұрақ бойынша жаңағы енді контактнылар дейміз ғой, сол контактнылардың жаңағы Текеліге барған ол рас, сол жерде 14 күн жоқ дегенде жатады ол жерде. Контактнылар полностью жаңағы тексеріліп, жаңағы анализдары анықталып, содан кейін бірақ уже жазылып неткеннен кейін бірақ шығады. Рахмет, Нұрқанатұлы бүгін студиямызға келіп, көрермендеріміздің сауалына, сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Талдықорған таза қала болып қалсын. Айтқаныңыз. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Мен сіздермен қоштасамын. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Үйде болыңыздар.